Ойыңдағың орындалу үшін оны дұрыстап тілеуді үйрен дейді. Тек соны кімнен қалай тілеу керек? Тілегің тым көп болса ше? Ең бастысын қалай анықтауға болады? Сұрақ көп. Тілегіңді айт жаңа көрген фильмін түсірушілер болса, қиялға ерік беруден қорықпай, өз қалауыңдағыны көзіңе елестете білу керек дейді. Ал сіз орындалуы мүмкін еместей көрінетін арманның жетегінде жүрсеңіз, сиқырдың күшіне жүгінгеніңіз дұрыс. Кино өнері. Тілегіңді айт, көркем фильмінің түсірілім алаңында өткен бір күн. Танымал әнші Бүркіт жаңа фильмнің түсірілімін қолға алды. Бұл жолғы картинасын комедия жанрында түсірмекші. Оның режиссер ретіндегі тырнақалды туындысы «Апан» деп аталатын криминалдық триллер еді. Жаңа жоба режиссердің жұмысқа мүлдем басқа қырынан келуін талап етеді. Өзінің айтуынша, Бүркіт үшін кино түсіруге уақыт табу да оңай шаруа емес. Телебағдарламаларға түсу, жаңа ән жазу, жеке жобаларына продюсерлік жасау – осының бәріне уақыт керек. Алайда жұмыс кестесінің тығыздығына қарамастан, ол жаңа картинаның режиссерлігін ғана емес, сценарийі мен продюсерлігін де мойнына алған. Көрерменге арналған жақсы кино түсіргіміз келеді, дейді режиссер. Сценарийімізде тамаша, өз бақытын іздейтін бойжеткен туралы баяндайды. Фильмнің идеясы өзімдікі, тек бұл жолы кәсіби сценарий жазушылардың көмегіне жүгіндім. Жігіттер, бір керемет романтикалық ертегі бар. Соны түсіргім келеді, сценарийін жазып беріңдер дедім. Сосын өзімнің қалауымды айттым. Көптеген қазақстандық фильмдердің сценарийін жазып жүрген белгілі сценарийші Әуез Әуезов жарай жазайық деп келісті. Сөйтіп маған 2 айдың ішінде сценарийін жазып берді. Әрине, екеуміз кездесіп, ақылдасып, кейбір жерлерін алып тастадық, кейбір нәрселерді қостық. Идея толық өзімдікі, ал сценарий Әуез Әуезовтікі. Кастингке қатысып, бір-екі көріністі оқығандық, бұл кейіпкердің рухани тұрғыдан да, болмысы жағынан да өзіме жақын екенін аңғардым. Кино стилі тіпті көңіл-күйіне ұқсайды. Сондықтан осы рөлге қабылдансам екен деп армандадым. Бұл жерде тіпті ойнап әуре болмаймын. Өзімді табиғи ұстайым. Кейіпкерімнің күнделікті өмірдегі дәл өзім сияқты екені қатты ұнайды. Өзің қосыла күйзелетіндей күрделі рөлдерді ойнаған кезде белгілі бір эмоциялық жағдайды бастан кешесің, қатты толқисың. Тіпті түсірілімнен кейін біраз уақытқа дейін жабығып жүресің. Ал комедияға түсіп, күні бойы кадрда жүрсең, өз басыңда қандай да бір ауыртпашылықтар болып жатқанына қарамастан, позитивті көңіл-күймен ойнап күліп, жарқырап жүруің керек. Фильм сүрушілер қызықты да күлкілі жағдайларға толы, әзгі ниетті аңғалдау, аздап ертегіге ұқсайтын көңілді оқиға туралы баяндауға тырысамыз деп отыр. Басты кейіпкерлердің барлық қиындықты жеңіп шығуына махаббат сезімі ғана көмектеседі. Түсірілім тобы картинаның негізгі оқиға желісін әзірше аша қоймады. О жағын фильм экранға шыққанға дейін құпия күйінде сақтамақшы.
Әрине, кейбір актерлерге ерекше үміт тартып отырмыз. Танымал адамдар, әншілер, белгілі актерлар бар. Соларға үміт тартып, осы фильмде дәл сол адамдардың ойнағанын қаладық. Бірақ кейбіреулер келе алмады, өйткені уақыттары болмады. Жұмыс кестелері сәйкес келмеді. Біреулері сырқаттанып қалды дегендей. Кастингті өткіздік. Себебі бұл фильмде эпизодтық рөлдер де өте көп. Жарық, камера, мотор. Картина режиссера Бүркіт фильмнің кезекті көрінісін түсіруге рұқсат берді. Біздің де жолымыз жеңіл екен. Фильмнің соңғы бөлімдері қалай түсіріліп жатқанына куә болдық. Романтикалық көңіл күйді беру үшін тау ішіндегі ғасырлық қарағайлар қоршаған көрікті орын таңдап алыныпты. Көріністердің кейбіреуі мейрамханада, ал кейбіреуі ашық алаңда түсіріледі. Мейрамхананың ғимараты да кеңістік қабырғалар мен кәсектерге тіреліп, тарылып қалмасын деп әдейі төбесі биік, терезесі еденінен басталатындай ғылып таңдалған. Қане дайындаламыз, тынышталыңдар. Мотор, мотор дайын. Камера. Камера дайын. 41-2-1. Тынышталыңдар. Бастаймыз. Әлде ұл боп туылым керек пет? Дауысыма не болған? Сен істедің бе? Саусақтарым қандай жып-жуан? Сонда сен? Қайда? О, не істеп жібергенсің? Нұрлан Қоянбаев? Сәлеметсіз бе? Мен енді Нұрлан Қоянбаевпын ба? Тамаша. Мен оны жақсы көрем ғой. А, соның мұрны, денесі. Қоянбаев, керемет. Таптым, тоқтай тұр. Мінекей, әзгі ниет пен. Не жазып отырсың? Нұрлан Қоянбаев, көңілді тапқырлардың ішіндегі ең қатты жақсы көретін адамым. Әзгі ниет пен, Нұрлан, соның қолтаңбасын алуды баяғыдан армандап жүрем. Болды. Керемет. Қолтаңбасын алып алдым. Мұны қалай істедің? Мен тек сенің мүмкіндіктеріңді көрсеттім. Мына ғаламның арқасында кез келген адамға айнала аласың. Тіпті бүркіт те бола аласың. Құс па? Жоқ, әнші. Сонда 2 миллион жазылу үшін бола ма? Әртүрлі сыйлықтар ойнатам ғой. Аа! Керемет. Стоп. Наш сценарий потрясающий. Сценарийіміз сондай керемет. Сценарийші Әуез Әуезов сценарийдің ішіне актерларымызды, кейіпкерлерімізді жаңа ғырынан ашатындай қызықты скетчтерді өте көп қосқан. Соның арқасында материал байи түскен. Сценарийдің құрылымын дәл сақтаумен қатар түсірілім алаңында актерлармен бірге сынақтар жасап көреміз. Ол да ерекше нәтижелер беруде. Қоюшы суретшінің ойынша, жарықтың молдығы мен бояулардың қанықтығы көрініске жеңіл, халықтап тұрғандай сезіммен көтеріңкі көңіл күй береді. Суретшілер келесі көрініске үйлену тойын арналған арка жасамақшы. Бас кейіпкер жігіт сол жерде кейіпкер қызға сөз салады. Арканың өзі жалпы стиль мен тақырыпқа сай болып қана қоймай, бас кейіпкерлердің бейнесімен де үндес болуы тиіс. Бұл көріністегі ең басты шарт табиғи ағаш, бұтақтар, көкшіп, тірі және жасанды гүлдер, маржан моншақтар мен жібек баулар көп болу керек. Сөйтіп, жанға жылу сыйлайтын осы атмосфера бүкіл көрініске қайталанбас романтикалық көңілге беруі тиіс. Сырттай қарағанда,
киноның түсірілімі емес, шынымен ақ тойға дайындық жүріп жатқандай боп көрінеді. Ұсақ түйектің маңызы зор. Картинаның қоюшы суретшілері солай дейді. Өздері режиссердің ойындағыны айнытпай бейнелеу үшін безендіру құралдарының бәрін қолмен жасап жатыр. Детальдардың барлығы қиялдағы идеяға сай болу керек. Бұл қуанышқа толы, армандаған бақытына ақыры қол жеткенін көрсететін ең маңызды көрініс. Сол себепті оны дайындауға ұзақ уақыт жұмсап, аянбай тер төгуді. Ал осының бәрі көрерменді шын тойға қатысып отырғандай сезімге бөлеу үшін жасалып жатыр. Әр костюммен жұмыс істеуге көп уақыт бөлеміз. Сәнін ойластырамыз, түс жағынан талап тілектерді ескереміз, мінез құлыққа көңіл бөлінеді. Дүкендермен ғана емес, сәнгерлермен, фэшн өндірісі жағында жүрген көптеген адамдармен жұмыс істедік. Бір айдай уақыттың ішінде актерларға керекті көп костюм дайындап алдық. Менің командамда, яғни осы жобаны іске асырып жатқан адамдардың қатарында, біздің қызықты сценарийді көріп, жанып кететін, оны жазылғанынан да қызықтырақ қыла түскісі келетін жас, мықты мамандар көп. Солардың әрқайсысы күніге 14 сағаттап жұмыс істейді. Осы сценарийді одан әрі жақсарта түскілер келеді. Көпшілігі режиссер Айбек екеуміздің өздеріне күнделікті артатын міндеттерімізді орындау үшін 3-4 сағаттан ғана ұйықтайды. Толық метрлі фильмді қысқа мерзімде түсіріп шығу оңай шаруа емес. Сол себепті түсірілім тобы біраз қиыншылық көрді. Түсірілім алаңындағы достық көңілгүй мен жұмысқа деген құлшыны сондай сәттерде қиналмай жол табуға көмектеседі. Әрине, қиындық қашанда болады ғой. Әсіресе, негізінен қаржы жағынан. Кәсіби мамандарымыз көп. Жетеді. Жақсы кино шеберлері бар. Өз басым жұмыс тобына кино саласында істейтіндерді шақыруға тырысам. Тәжірибесі бар адамдарды. Негізгі қиындықтардың бәрі қаржыға тіреледі. Әрине, үнемдеуге тырысасың. Оның жасыратын несі бар? Бірдеңені тегін алуға, кейбір актерларды, мысалы, эпизодқа түсетін болса, тегін ойнауға көндіруге тырысасың. Жасыратын түгі жоқ. Алғашқы қиындық менің шашыма байланысты туды. Ол өз алдына үлкен әңгіме болды. Бүркіт шашымның домаланып, күл-күл болып тұрғанын қалады. Ол кезде шашымның ұзындығы иығымнан төмен түсіп тұратын. Ол маған соны қию керек деді. Ал менің қиығым келмеді. 2 жыл бойы өсіргенім, кәдімгідей ұбызым боп қалған. Бірақ көркемдік шешімді орындау үшін қиып тастадым. Жобаға басы бітін беріліп кеттім. Қиындықтың үлкені стедикаммен түсіруге арнап жабдықталған камера өте ауыр болады. Сол зілдей дүниені ұзақ уақыт көтеріп жүру әрине өте қиын. Оның үстіне пландарды қоюың керек. Бірақ ең бастысы ойға алған шаруаны іске асырып жатырмыз. Бірге жұмыс істеп жүрген серіктері бүркіттің кәсіби деңгейіне таңғалады. Ол картинаны көз алдына толық елестетіп, әр кейіпкердің қандай болу керектігін нақты көре біледі. Сценарийді құрастыру ғана емес, актер таңдауға да ұзақ уақыт кетіпті. Есесіне фильм жасаушылардың ойынша актерлік құрам керемет боп шыққан. Режиссер өз картинасына көпшілікке бейтаныс адамдарды шақыруға тырысқан. Соның арқасында жас актерлар экранға шығу мүмкіндігіне ие бопты. Кейбіреулері тіпті киноға алғаш рет түсіп тұр екен. Ерте тұруға қиналып жүрдім. Өйткені кешке қарай түсірілімнен кейін өзімнің ән айтатын жерлеріме барып жүрдім. Қазір керісінше, ерте тұрғаныма рахаттанам. Әр минутыма қуанам. Түсірілім жүріп жатыр. Тамаша. Әрине, кешке қарай шаршай бастайсың. Өз басым тез өзгеруге келгенде қиналам. Әр көріністе әртүрлі көңіл күйде болуым керек. Сондықтан режиссер маған түсіндіріп тұрады. Алдыңғы көріністе қуанып жүрдің, ал қазір мұңды күйге түсуің керек дейді. Бірақ өзіме ұнайды. Бұл мен үшін үлкен тәжірибе болды. Өз жұмысымнан өзім ләззат алып жүрмін. Актерлар шығармашылық адамы. Дегенмен олар көбіне автордың көкейіндегісін жете түсіне алмайды да, кейіпкерді өзінше сомдап жібереді. Одан картина кей кездері отып жатса, кейде сюжетті желісінен шығарып жібереді. Бүркіт соның бәрін дәл сезеді. Қажет жерінде актерлардың ойынын түзейді. Қай кейіпкердің қандай сезімде болып, нені жеткізуі керектігін түсіндіріп береді. Әр көріністі барынша дәлме-дәл ойнап көрсетеді.
Бір жобада бәрін үйреніп ала алмайсың деп ойлайым. Құдай қаласа, басқа да жобаларың болады. Әр жолы үйренесің. Мына картинаны түсірдім, келесісін түсірдім. Көп нәрсе үйреніп алдым деуге болмайды. Иә, біраз тәжірибе жинадым деуге болады. Бірақ бәрін білем. Қолымнан бәрі келеді деу әрине мүмкін емес. Себебі әр жолы жаңа бірдеңе болады. Жаңадан бірдеңе шығады. Мынаны былай түсіру керек екен ғой. Мынау былай істеледі екен ғой деп ойлайсың. Келесі жолы өткен жобада былай істеп едік қой. Ендеше тағы солай істейік. Сонда қателеспейміз деп ойлайсың. Үйренетін нәрсе қашанда табылады. Соңғы кездері кинотеатр экрандарына бірінен кейін бірі шығып жатқан комедия көп. Көрермендердің көпшілігі оларды жақсы қабылдады. Комедия түсіргісі келетіндердің алдында биік деңгей пайда болды. Бүркіт оны жақсы түсінеді. Өз жобасын ең алдымен сапалы қылып шығарғысы келеді. Фильмді көргенде көрерменнің көңілі көтеріліп, жағымды әсер алғанын қалайды. Бұл фильмнен әркім өзіне таныс типаж немесе ұқсас жағдай таба алады. Көп адам өзін кейіпкер қыздың орнына қойып, осы жағдай өз басына түссе не істейтінін елестетіп көреді. Өзім әлі күнге дейін Астана қаласындағы Ұлттық өнер университетінің студентімін. 4-ші курста режиссерлікті оқып жатырмын. Бұл режиссер ретінде де маған үлкен тәжірибе болды. Түсірілім алаңын көрдім. Басқа режиссерлардың, екінші режиссердің қалай жұмыс істейтінін, актерлардың ойынын көрдім. Осы жерде бәрінің арасында жүрмін. Бәрінен үйреніп жүрмін. Өткені кейін мен де өз фильмдерімді түсіруім керек. Оны түсінемін. Сондықтан белгілі бір қателіктерді немесе пайдалы нәрселерді байқап жүруім керек. Оның бәрі кейін өзімнің қажетіме жарайды. Әр күннің үйретері көп. Әр картинада жаңа бір нәрсе үйренесің. Өйткені әр жолы жаңа топпен жұмыс істейсің. Режиссерлардың да тілегі, идеялары әртүрлі болады. Әр жолы сценарий жазушы мен режиссердің қалауы бойынша жаңа бір нәрсе ойлап табасың. Бізде қиялдан туған бейнелер баршылық. Бірақ олар туралы қазір ашып айта алмаймын. Фильм жарыққа шыққаннан кейін белгілі болады. Түсірілім тобының пайымдауынша, бұл фильм жеңіл де қарапайым болғанымен, көрермендердің көпшілігін ойға салады. Бұл өмірден расымен-ақ не қалайтындар туралы толғандырады. Тілегіңді айт, махаббат пен ғаламат туралы баяндайтын ізгілікті оқиға. Қатаң сыншыларға оқиға желісі тым қарапайым боп көрінуі мүмкін. Бірақ біз осы фильмнің жарыққа шығуына асыға тосамыз. Өйткені картинаның басты құндылығы адамға қуаныш сыйлап, тілегіңнің бәрі орындалады деген үмітін оятады. Жан жағыңа қарап, ұсақ түйектерге мән бер, өмір сүргеніңе қуан, одан ләззат ал. Комедия түсірушілердің ұраны осы. Қалай болғанда да адам өз тілегінің орындаларына сенуі керек және өзінің тілеп алғанын қуана қабылдай білуі тиіс. Сонда өміріміз бақытты да сәттірек бола түсетін шығар. Құрметті көрермен, бір ғана нәрсе айтқым келеді. Бақытты болыңыздар. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әрдайым істеріңіз оңға бассын. Біз сіздер үшін, өз көрерменіміз үшін еңбектеніп жатырмыз. Киномыз жақсы болып шығады. Сіздерге ұнайды деген үмітім бар. Істеріңіз сәтті болсын. Болашақ көрерменге осы фильмді көргеннен кейін армандарының бәрі орындалуын тілейміз. Бәріңізде қазақстандық киноны көрсеңіздер екен. Соны тілегім келеді. Ел арнадағы кино өнері бағдарламасының барша көрерменіне махаббат, бақыт, істеріне сәттілік тілегім келеді. Бардық қанағат тұтып қоймай, әрдайым армандаңыздар. Біздің киноны көріңіздер, себебі ол барлық тілектің орындалуына арналған. Сондықтан армандауды ешқашан тоқтатпаңыздар. Баршаңызға барлық жақсылықты тілеймін.